Ассалаумағалейкум баршаға. Қайырлы күн. Бізде тағы да көлік жөндеу. МАЗ 3 автокөлігі. Мынандай цилиндрді түспей қалды. Жүгімізді түсіргеннен кейін қайтып түсірейін десем түспейді. Соған қарасам майды ашып жауатын клапанның ішіндегі резин диафрагма шіртіліп кеткен екен. Енді былай да қозғала алмаймын. Соны енді диафрагмасын ауыстыру керек. Енді соны енді бағана жөндейтін жерге жеткізу үшін ішке былай да түсірілмен түспейді, енді ауа шығып жатыр. Сосын ішіне бүйтіп ішіндегі клапанды жайлап тартсам, осылай жайлап түсіп жатыр, қауіпті. Бірақ жаймен осы ішіндегі клапанды қолмен кілтпен тарту арқылы жайлап түсіріп жатырмын. Сіздерге де көмектесе жайлап қауіптілеу. Бірақ жаймен осылай түсіріп жететін жерлеріңізге жетіп алсаңыз болады деп түсіріп жатқаным. Бір адам қарап тұрып жаймен айналдыра қарап тұрғаннан жақсы ғой деп түсіріп жатқаным. Осылай жаймен түсіріп жететін оңдайтын жерге дейін жетіп алсаңыздар болады деп жатқаным. Енді мынау көтеріліп тұрғанда жүрген қауіпті де, ал былай түсіріп алып жүрген жақсы ғой деп осылай ашып ішіндегі цилиндрді тартып жайлап түсіріп жатырмын. Енді сіздерге көмектесе осылай түсіріп жететін жерлеріңізге жетіп алсаңыздар болады деп түсіріп жатқаным. Жақсы, істеріңіз сәттілік, жолдарыңыз болсын.